алейкум, құрметті тыңдаушылар бүгінгі темамыз виртуал музейлер және олардың ахметі реже бірінші виртуал музей түсінігі екінші виртуал музейлердің пайда болуы үшінші виртуал музейлердің артықшылықтары. төртінші тарихты үйренуде виртуал музейлердің орны бесінші виртуал музей экспонаттары музей латынша музей сөзінен алынған болып музаларға арналған орын деген мәісді білдіреді музей бұл тарихи материалы һәм рухи естеліктерді топлау сақлау үйрену һәм тарқату жұмыстарын әмелге асырушы іліми іліми ағартушылық мекеме музей материалы тикарнаң һәм суреттеуші нәрселер сондай ақ мәдениет шығармалары жәмленеді сонымен бірге жазба деректер яғни yani әемнен қазіргі дәуірге шекенгі тарихиаие қолжазбалар басқа кітаптар сақланады виртуал музей яғни yani музей веб сайты виртуал музей музей материалдарын ұсыну үшін оптималдастырылған веб сайт түрі ұсынылған материалдар түрлі тарауларда болуы мүмкін яғни өнер дуреттелері һәм тарихи шығармалардан виртуал топламлар һәм табиғатқа жекен виртуал музей веб-сайтлардың сондай түрі онда музейдегі материалдар көргізбесі әмелге асырылады виртуал музейлердің артықашылығы сонда олар экспонатларды сақлау қорғау кеңтезыпенен халыққа ұсынуды интернет технологиялары жәрдемінде мүзге асырады бірінші веб сайт музейлері яғни виртуал музейлер интернетте 1991 жылда пайда болған болып әс виртуал музейлер хақиқи музейлердің сайтлары болған болса кейін ала жеке веб сайт музейлер пайда бола бастады бірінші шахси виртуал музейлер бір мың тоғыз жүз тоқсан төртінші жылда пайда болған бірақ барлық сурет топламлары да виртуал музей бола алмайды виртуал музейлердің топламдары екі өзіне тән характеристикаға ие болу керек бұл виртуал турлар һәм экспонаттардың құрамаласқан қыдыруы бірінші болып виртуал музейлердің артықмашылығын көре білген адам макросoft фирмасы басылығы билгейс болып табылады виртуал музейлер тек қана рухи ағартушылық мекеме болып қалмастан бәлкім оқушылар үшін үлкен қызығушылық оятушы көргізбелерді виртуал көру имканиятын беруші дүние мәдениет байлықлары жинағы болып табылады виртуал музейлердің реал музейлерден арқы оқытушы жәрдемінсіз оқушылар өз бетінше саяхат етулері мүмкін сондай екен бұл оларға кең имканияттарды жаратады бұл тек қана іліми дүниқарасты рауажландырып қоймастан оқушылардың рухи дүниесінің баюына кикәр болады виртуал музейлерден пайдалану оқушыларды музей экспонаттарымен таныстырып қоймастан интернет тармағынан еркін пайдалана алу көіктеісін пайда етуге імкән жаратады виртуал музейдің өзіне тән қасиеті сонда бұндай музей ақиқидан парлы түрде физикалық тәріптен болмаған яки атына шөлкемесген бірақ ол жоғарыда келтірілген анықтамаға сәйкес келуші музей заманауи интернетте екі түрдегі музейлер бар бірінші хақиқи музейлер акілері екінші виртуал музейлер бірақ олардың барлығы виртуал музейлер деп аталады музейлердегі хақиқи музейлер темасы жүдә көп м болып көптеген музейлер экспозициялар көргізбелер каталолар жайласулары ашылу уақтылары әм түрлі тәдбірлер хақындағы мағлұматтар менен интернет майданын тәменлейді яғни әдеттегідей сайт виртуал музейдің жаңа қасиетілері виртуал музей оның жаратушысы үшін идеал майдан болып өзінің музейін жайластыру үшін нә яки экспонаттардың жайласу орны яки оларды көшіру зәруриятен байланысты Информациялық аспектілері барлығы әмнеге тиісілі бұл интернеттің бұл жерде универсал еркінлік лума өз мәпілерінен қатти назер басқалардың мәпілері жолында биғаезлікпенен әрекет ету ішқиятыменен ұңсылас сияси аспектілері еркінлік бұл дегені хақиқи музейде болғандай күбі виртуал музейгинаға да финансыластыруға ішшілерге һәм инспекторларға зәриязы жоқ техникалық аспектілері уақыт ни виртуал музей уақытпенен өз қатынасына ие ол көп жылдар дауомында жасауы марлануы әм, әмде тармақта әр нәрсе бұзылған болса бірден жабылған болуы мүмкін бұның үшін көбінесе бипл ресурстардан пайдаланылады һәм техникалық машқалалар жүзеге келгенде айналарды түзеді информациялық технологиялардан пайдаланған алда зами атындағы ташкент мемлекеттік педагогика университеті жанындағы археология музейі материалдары декарында лума орта білім беру мектептері үшін виртуал музей жаратуға әрекет қылынып виртуал музейді жаратуда төмендегі мақсеттерге еісуге үлкен этыбар қаратылды бірінші археологиялық материалдарды электрон вариантқа көшіріп өткеру екінші музей менен іслеуде оқушыларды ізденушеңлік іскерлігіне тарту үшінші аудиовизуалық характеристикасында музей материалдары видеороликлер видеороликтер даярлау осы менен байланыста төмендегі бағдарларда жұмыстар әмелге асырылды ізденуге тиісілі яғни археологиялық материалдарменен танысу оларды дәуірлерге ажырату археологиялық менен ұшырасу археологиялық естеліктерге характеристика жазу екінші әмели материалдарды көріністе форматлау үзінділер даярлау видеороликтер жарату үшінші енгізу жаратылған үзінділерді зионет порталына бетбетлік жарату двд дискілерге жазу ған лыма орта білім мектептеріне тарқату археология виртуал музейі төмендегі бөлімдерді өз ішіне алады бірінші археологиялық естеліктер мәнділері. екінші археологиялық қазымалар үшінші археологиялық естеліктерде өмірге асырылған қыдырулар төртінші археолог ғалымдар сонымен бүгінгі темамыз жұақтады нызарларыңыз үшін рахмет